Өзгеде ақпараттармен жалғастырайық. Жамбыл облысы аумағында 165 мемлекеттік 75 жекеменшік нысанның құрылысы жүргізілуде. Алайда 36 нысанның құрылысы жөнінде басқармаға ешқандай есеп берілмеген. Осы мәселенің мән-жайын шешу барысында облыс әкімінің орынбасары Рүстем Дәулет жиын өткізді. Дөңгелек үстел барысында қандай мәселелер қаралды? Жалғас орынбасары әңгімелесін. Жамбыл облысында 240 нысанның құрылысы жүргізіліп жатыр. Алайда құрылыс барысы қалай болып жатқаны жөнінде есеп беруден жалтарған техникалық қадағалаушылар көбейген. Оның басым көпшілігі ауданнан түскен шағымдар. Алдағы уақытта да ауданда да және Тараз қаласында қатысушы келушілер құрылыс нысандарын техникалық қадағалау эксперттеріне жүргізіліп жатқан құрылыс бойынша басқармаға айса есепті және оның мерзімде жолдау туралы ескертулері қажет. Қазіргі уақытта облыс аумағында 165 мемлекеттік және 75 жекеменшік нысандардың құрылысы жүргізілуде. Басқармаға жыл басынан техникалық қадағалаушы 36 құрылыс нысандарының жай-күйі және барысы туралы есеп ұсынылмаған. Жақында ғана өңірімізге келген Республикалық құрылыс комитеті өкілдері тексеру барысында аталған мәселені сынға алып, айыппұл салынғаны айтылды. Ендігі байқауға таласқа түскен мердігер компанияларға аталған мәселені ескеру қажеттілігін тапсырды. Егер талап орындалмаса, шара қолданылатын болады. Өте көп кемшіліктер орын алып жатыр. Біздің техникалық қадағалаушылар, аудандағы құрылыс бөлім басшылары, аудан әкімінің құрылыс саласындағы орынбасарлары қадағалауды мүлдем төмендетіп жіберді, бақылауды. Сол үшін бүгін өздеріңізбен бас қосып талқылайық деп отырмыз. Жиын барысында мердігер компаниялардың басшылары да өз пікірлерімен бөлісті. Әсіресе құрылыс саласы аса ұқыптылық пен жауапкершілікті қажет ететін сала. Нысанды сапалы етіп тұрғызу жергілікті мердігерлер мен құрылыс басқармасына ортақ міндет, дейді олар. Ендігі аталған мәселе 6 айлық есептік жиында қаралатын болады. Жалғас орынбасар, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.